Алматыда қайраткер Ораз Жандосов өмірі және қоғамдық саяси қызметі кітабының тұсаукесері өтті. Биыл Ораз Қиқымұлының туғанына 125 жыл толып отыр. Басылымда қайраткердің саяси өмірі туралы мақалалар, зерттеулер жинақталған. Ұлттық кітапханада өткен конференцияға қатысушылар оның Еңбекші Қазақ газетінде жарияланған мақалаларымен де танысты. Бүгінгі ұрпақ Жандосовтың керемет публицист болғанын біле бермейді, дейді тарихшылар. Ораз Жандосов мемлекеттік басқару жүйесін, ұлттық мәдениетті көркейтіп, оқу-ағарту саласының дамуына өлшеусіз үлес қосты. Ел үшін еңбек еткен тұлға халық жауы атанып, інісі Оразалы Жандосов екеуі 1938 жылы атылды.